Көктем тазалықты ерекше қажет ететін мезгіл. Бұл маусымда көк майса жер жайқалып, тау бөктерінде бәйшешек бой көтереді. Ұзақ ұшып келер Наурыз мейрамы тойланады. Ұлыстың ұлы күні қарсаңда шырайлы Шым шаһарда таза қала акциясы басталды. Көктем тазалықпен көктеп көгерудің кезі. Осыған орай қала әкімдігі мен облыстық азаматтық альянсы қауымдастығы игі шараны қолға алды. Ең таза аула мен ең көрікті көшелерді анықтап, тұрғындарды өзі тұратын мекенді аялауға, жастарды экологиялық тәрбиеге баулуға үндемек. Аулаларды жаңа абаттандыру, көріктендіру, көгалдандыру, санитарлық жағынан таза ұстау, жалпы кейінгі уақытта мемлекетімізде қабылданған заң аясында жұмыс істеу мәселесі. Тазалық сақтау. Ең басты мәселе қаламызды көріктендіру. Байқауға қатысушылардың өтінімдері сәуір айының 20-сына дейін қабылданады. Келіп түскен өтініштерге сәйкес арнайы конкурстық комиссия 3 күн ішінде үміткерлер құжатымен танысады. Талапқа сәйкес келгендері жалпы қалалық кезеңге қатысуға жіберіледі. Бұнда қатысатындар барлық көшелер, 4 аудандан көшелері, сонан кейін аулалар. Міне екі номинация бойынша, бірақ 4 аудан. 4 ауданнан жалпы 1-ші, 2-ші, 3-ші орын болады. 1-ші, 2-ші орынға ақшалай жаңағы ертең сияқы болады. Дәстүрлі шараның биылғы жүлде қоры 4 миллион теңге. Шымкенттің көркеюіне сеп болатын байқау өңірімізде 4-ші рет өткелі отыр. Акция жеңімпаздары қала күні мерекесі қарсаңында марапатталады. Шымкент ертеден жасыл қала. Сол мәртебесіне абырой үстеп қаланы көгалдандыруға, таза ұстауға ұмтылайық. Ұтылмаймыз. Айдана Бурахан, Али Мәлік, Олжас Байтов, оңтүстік ақпарат.